Қой тұрайын, жата бермей. Так, не кисем болады екен? Ене, дым киім алмапты ғой. Мына жақта еш ештеңе жоқ. Ей, тұрсайыншы. Ой, тұрдым. Жер, кеттік. Баламның памперсін ауыстырайын. Памперсін ауыстырып болдым. Кеттік. Қызымыз ойдағы айырып тұр. Иә, тұрдым. Мынаны кие берейін, иә? Иә. Кеттік ендеше. Кеттік. Төмен тезде жетіп алайын. Бар. Так, енді мен шай ішейік. Так, кеттік. Мә, мынау баланы сай тұршы. Тез ізденірші. Иә. Мен де барайын. Так, енді мен тамақ дайындайын. Так, дайындап болдым. Так, енді мыналарды апарайын. Жемеңдер. Жемеңдер. Так, мыналарды апарайын. Тез болшы. Иә, иә. По-братски обычно. Туф. Унитазға түсіп кетеді. Алло, Ержан, тез тез келші, мына жақта деген менің балам жиырма бір бәле, сенің балаң саған өткенде менікі де пайда болып кетті. Қумашы сен, әнелер менікі. Сен как будто аяулымен үйлендің. Е, қумашы, ол мен аял. Так, енді тамақ ішіп болған соң мыналарды жинайын. Ершаттың аял. Так, енді мыналарды орнына қоя салайын. Жүріңдер. Қазір мен барамын, мама. Давайте қазірше қыдыруға барайық. Ну ладно, мен қазірше қызымды алып келейін. Иә, кеттік, қызымызға келейік. Қызым, қазірше біз сразу анау демалыс орнына барайық. Жарайды. Кеттік. Так, киініп алайықшы. Иә. Так, мынаны киін, әдемі екен. Сумканы алайын. Мынау так босалмайды екен. Мынау сіз киіндіңіз а? А, жоқ, қазір. Так. Мынау болмайды. Так, мынаны кие берейін мен. Так, мен мынаны киейін. Ендеше кеттік паркке. Иә, кеттік. Кішкене ақша алайық. Ақшасыз болса ұят қой. Иә, тез барайықшы. Так, енді лифттен түсейік. Есікті ашайық. Так, тез болайық. Иә, иә. Қазір парк жауып қалады. Так, паркке келдік. Так, бізге енді бургер беріңізші. Жарайды. Ұстап тұршы. Не ақшасы? Сосын же бір андай келдіңіз ме? Иә, иә. Тағы бір адам алып қойды. Ай.